Ауыл шаруашылығында асыл тұқымды малға деген сұраныс қашанда жоғары, сол себепті де жылына бір рет өңірде аналық малды қолдан ұрықтандыру науқаны жүргізіледі. Асыл тұқымды аталық мал кез келген шаруа қожалықтарында бола бермеуі мүмкін, ал қолдан ұрықтандыру арқылы түліктің санын ғана емес сапасын да арттыруға болады. Мұны осы іспен 10 жылдан бері шұғылданып жүрген елордалық Саян Майғарин жақсы біледі. Тәжірибелі маман өңір шаруаларына көмек қолын созбаққа биыл да арнайы келді. Екі бұқа пайдаланып жатырмыз, кактус пен крепіш. Олар жоғары өнімді екі асыл тұқымды бұқалар. Осы шаруашықта біз 4 жылдай жұмыс істеп отырмыз. Осы шаруашықтың бір малдары бір туғандай, бір мезгілде туғандай жасаймыз. Асыл тұқымды бұқалардың ұрығы асыл түлік орталығынан алынған. Бір жағынан Қазақтың ақбас сиыры тұқымын түлетуге мүмкіндік туып отыр. Жәнібек ауданындағы әлем шаруа қожалығы қолдан ұрықтандыру науқанына жылда белсенді қатысады. Қожалық жетекшісі тың әдіспен осы жолы 500 бас аналық малын қашырып алмақ. Жақсы төл аламыз деп, және де малдардың салмақтарын көбейтуге осындай жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Соңғы жылдары ата кәсіпке бет бұрғандар саны артып келеді. Сондықтан науқанның төрттілікке иек артқан шаруаларға берері көп, дейді мамандар. Жалпы биыл өңір бойынша 16764 бас малды жасанды ұрықтандыру жоспарланған. Назерке Тоғжан, Ұшқын Ғазезов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.